Ақтөбе облысы Мұғалжар аудандық мәдениет үйінің би үйірмесінің қашықтық сабағына қош келдіңіздер. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы би өнерінің әліппесі. Сабағымыздың мақсаты. Оқушылар, сіздерге сұрақ. Би өнерінің пайдасы бар ма денсаулыққа? Әрине, балалар. Би өнерінің денсаулыққа пайдасы өте зор. Түрлі жаттығулар жасаған кезде денеден көп мөлшерде көмір қышқыл газ бөлінеді. Бұл жүректе қан айналымын жақсартады. Және қан айналымын қалыпты ұстауға әсер етеді. Ендеше балалар, ата-аналарымызбен бірге отырып, келесі жаттығуларды бірге жасайық. Бірінші жаттығу. Бастапқы қалып, еденге отырып, денеңізді тік ұстаңыз. Аяқтарыңызды созып, тізелеріңізді еденге қарай қатты басыңыз. Төртке дейін санап, аяғыңыздың бармақтарымен аяғыңызды төмен қарай еденге қарай бұру керек. Барлық бұлшық еттеріңізді қатайтып, соңнан соң төртке дейін санаңыз. Ендеше, аяқтарыңызды ұшын өзіңізге қарай тартасыз. Осы кезде аяғыңыз денеңізбен параллельді болу керек. Бұл жаттығуды 4-8 рет қайталайсыздар. Екінші жаттығу. Бастапқы қалып, еденге отырып, денеңізді тік ұстаңыз. Өкшелеріңізді қосып, аяқтарыңыздың басын ашыңыз. Осы уақытта ортан жіліктеріңізбен тізе тобықтарыңыз және үлкен кіші жіліктеріңіз екі жаққа бұрылады. 1-2 дегенде аяқтарыңыздың саусақтары бір-біріне тартып, бұлшық еттеріңіздің бәрін қатайтыңыз. 3-4 санына аяқтардың басын бұлшық еттеріңізді өзіңізге қарай тартып, 5-8 сандарына қайтадан бастапқы қалпына келтіріңіздер. Бұл жаттығуды 6-8 рет қайталаңыз. Үшінші жаттығу. Бастапқы қалып, еденге тік отырып, аяқтарыңызды созып, басын жерге жеткізіңіз. Аяқтарыңыздың бір басын өзіңізге қарай тартыңыз. Екінші аяғыңыздың басын еденге жеткізіңіз. 1-2 санында бір аяғыңыздың басын төмен түсіріп, екінші аяғыңыздың басын өзіңізге қарай тартып, қатты созыңыз. Соңнан соң, 3-4 санында керісінше орындаңыз. Бұл жаттығуда 4-8 рет орындау керек. Төртінші жаттығу. Бастапқы қалып, еденге отырып, денеңізді тік ұстаңыз. 1-2 санына денеңізбен қолыңызды көтеріп, аяқтарыңызға қарай иілесіз. Иілген кезде бетіңізді тізелеріңізге жеткізуіңіз керек. 3-4 санына сол қалыпта денелеріңізді созыңқырап, бар буындарыңызды омыртқа, жамбас, қол, тізе созылғанын ойша тексеріңіз. 5-6 санына денеңізді, қолдарыңызды жоғары көтеріп, артқа қарай шалқаясыз. 7-8 сандарына бастапқы қалпына келесіз. Бұл жаттығуды 7-8 рет қайталайсыз. Балалар, енді мен сіздерге сіздер сияқты оқушыларымның жаттығу жасағанын көрсеткім келеді. Мұңаймай-ақ күлейін, күліп өмір сүрейін. Бірімізге біріміз жақсы тілек тілейін. Қайғы мен кеш батпасын, күлкісіз таң атпасын. Бізді бәле жаладан Алла өзі сақтасын. Аман болайық бәріміз, жастарымыз да кәріміз. Жамандық көрмей жанымыз, айтылсын бірге әніміз. Аман болайық.
балалар, осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сіздермен болған Самбет Әбіләзат Рамазан қызы, би үйірмесінің жетекшісі. Балалар, үйге тапсырма, көрсетілген жаттығуларды қайталаймыз. Келесі кездескенше сау болыңыз.